Енді қара, міне қазіргі білімділердің айтып отқаны якобы, былай орысша айтқанда біз якобы дейді да, мына мынандай болсақ біз осындай боламыз дейді. Бірақ ондай жағдайда әлі болған жоқ, бірде бір ел жоқ болған жоқ қой. Жоқ, неге? Әзербайжан бар ауысқан. Ауыса берсін. Түркменстан бар. Түркменстан ауысты, Әзербайжан ауысты, Өзбекстан айтты. Бірақ оның ауысқан неше жыл болды? Әуелі соны зерттеу керек қой. Жоқ, оны бәрін зерттеді ғой. Нені зерттеді? Нені зерттеді? Сол латын тілімен өскен бала, сол мына 40 жасқа келіп ақыл толып, 50-ге келіп кемелдік жетіп, 50-ден кейін сол әуелі бола алады ма екен? Оған бір 60 жыл керек қой. 50 жылда мына қазақ нақылына сүйену керек та, айналып келгенде. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейді. Біз 50-мен 100-мен есептегенбіз. Ол заман ғой. Яғни енді ғасыр керек. Ал ол үшін ғасыр керек. Біз ғасырдың ішінде сол біз осы ғасырдың ішінде соған латын тілінен қазақ керемет болады деп кім қалай болжайды? Құдайсыз. Енді қазақтың осы енді айналып келгенде біз аманатқа қиянат жасамауымыз керек та. Мінекей. Қазіргі көп осы білімділердің бәрін айтқан аманатқа қиянат жасау. Яғни біздің ата бабаларымыз тапсырған бізге аманатына ашық қарсы шығып отыр да. Ата бабаларымыз бізге былай айтып отыр. Сендерге дейді, ақ жаулық, денсаулық, қонсаулық, осыдан басқа байлық жоқ дейді. Осымен келіңдер дейді. Егер де дейді, өлі риза болса дейді, сен ешқашанда бай болмайсың дейді. Мен латын тілін болмын дейді. Сен өлінің әуелі ризалығын сұра дейді. Өлден сұра деп отыр. Сосын тағы да аманаттарың. Біздің барлық аманаттарымыздың өзі сол енді қарап отырсаң, соны сол елбасымыздың өзі соған қарсы болып отырған жоқ па? Ал не дейді? Менің малым дейді, малдық қуат деген не? Біздің мына еттік мына қуаттарымыз, міне қазіргі. Біз осы еттік қуаттарымызды сол білім, тіл білім арқылы біз дамытамыз. Тіл білім арқылы біз малымызды өсірсек, біз деген бақытты боламыз дейді. Ал бірақ ата бабамыз айтып отыр ғой. Менің, сенің, мана малың, жаныңның садақасы дейді. Біздің тәніміз, біздің осы мына малдық қуаттарымыздың бәріміз біз ұрықтан пайда болған жоқпыз, Иса пайғамбардай. Біздің анамыз Мәриям емес, айналып келгенде. Сондықтан біздің қалай дұғада біздің бүкіл мына ұрықтық қуатымыз малдық сипатта. Яғни біз егер қазір ақылымыздан ажыратсақ, малға айналып кетеміз аяғасынан. Ана арақ ішкісең мал емес па, мас болып жүргендердің бәрі? Қандай болсын, қазір енді тойды кезген қазақтың тойынға жалаңаш бәрін біле, бәрі малға айналып кетті. Енді мына шашын жайып жүрген қыздар ар ұят деген жоғалтқан, осының бәрі мал емес па? Яғни малдық дәрежеге біз түскен кезде төмендеген сайын біз жанымыздан айырыла бастаймыз. Яғни біз малым жаным садақасын, яғни мал біздің жанымызға қызмет қылу керек. Керісінше, қазір керісінше болып отыр. Енді біздің жанымыздың өзі, қарап отырсаңыз, біз ойлаймыз енді жанымызды біз енді бір жолдан қосқандай боламыз. Жан енді оны Құдайдың өзі ғой берген. Ол қай кезде алады, қандай алады, біз тағдырымыз сол жанымызбен байланысты емес па? Енді сол жанымызды дейді арымызбен байланысты. Ар деген не? Мысалы біз осылардың бәрін ұмытып кеттік. Енді осы білімдер қазір бұл жерде үлкен қасірет неде тұр? Осы қасірет бізде елбасымыз, енді біз психология мектебін, бүкіл философиямызды дамыту керек деп отыр ғой. Осы бізді қазірдің мынау қазір осы философтарымыз, психологтарымыз, мына осы орыстың мына латын таңбасына көшу керек деп үндеу шығарып жатқандар, сосын атыңды қазақшала деп опталып тастап жатқандардың бәрі айналып келгенде бұлар мына кезіндегі мына осындай қазақтыда мына рухани тежеген сондай нәсілдерден байланысты болды. Бұлардың бәрі қорқақ. Себебі неге? Бұлар орыс болып кетуден қорқады да. Орыс болып кетуден? Иә, орыс болып кетуден қорқады. Іштерінде қорқыныш тұр. Неге орыс болып керек деген? Өйткені мына орыс рухани қандай жағдайдан болсын қазақтан биік тұр қазір. Енді шынында мына сосын аттарын өзгертіп отыр. Иә, сосын аттарын өзгертіп отыр. Оны қорқақтық бар оларда. Бұларда сатқындық қой. Қалай да қорқақтық сөйтіп мына әбілістің несімен не оларда дүжегінде шайтан еніп жатқандар да. Ал енді мен қазақ боламын деп отыр. Енді қазақ боламын деп отыр. Енді қазір нағыз қазақ боламын деген ол біз жаңағы орыстан қашып, ағылшыннан қашып біз осы ана осы тілімізбенен, осы кер жазуымыздың өзіміздің екенін дәлелдеуменен, біз өзіміздің мына осы рухани білімімізбен кезінше біз ағылып бола білуіміз керек. Орыс қазақ тілін үйрену керек. Біз қашпауымыз керек. Қайта біз орысты, біз дінге кіруіміз керек. Алла тағала біз осылай қып Қытай мен орыстың арасында біз Қытай мен орысты ислам дініне кіргізуге біз аманат алған халықпыз. Құдай патшалығында. Сондықтан қазір оны кім айтты? Оны Құдай айтты. Кім айтты? Құдай айтты осы уақытын аталарымызға осынша уақыт біздерге нақыл беріп, біз өсіргенде аталарымыз соның бәрін қайқан қылды сол білімді.
әлемде жоқ білімдерін. Құдайдан алған жоқ па? Қазір бізде осы сол ненің, сол діл білімінің біздің солған иманның соның өнімі осы елбасынан басқа. Егерде елбасы сол кер жазумен осындай білім алмаса, осы тұрған осы жазушылар, ақындар қаншама болса, мына Мұхтар Әуезовтен бастап осы кер жазуын Абай атамыздың бәрі соның өнімдері емес пе? Енді ол рухани тұрғыда белгіленді, ол қалай жоғалып кетеді? Біз енді соның бәрін тастап латын тіліне ауысқан кезде сонда аруақтар қайда қалады? Көлеңкелер, ол кімге жалғаны керек? Міне көрдің бе, сатқанды қаяқтан шығып отыр? Бұл жерде біз қазір бер жағын ғана дүние жағымен ойланып отырмыз, бірақ ақыретпенен нәсілмен ойланған кезде бұның артында үлкен қайғы қасірет тұр. Енді тағы бұның несі бар, мен талайға айтып жүрмін, мынау осы ата жолының жазбасын бір 38 ба беті мына бір қызымыз аударды, ақпомыз. Соны аударып мен орыстарға осы кейіп оқығандар бұл айтады, біз мынадан көп нәрсені түсіндік дейді да. Мен енді орыстың жеттеп жатырмын ғой, көп нәрсе сіз қайдан жазып жатырсыз бұның бәрі? Мына орыстарда бұл бар ғой дейді. Шында бар, бірақ оларда Құран үн жоқ, олар Құран үнін таба алмайды. Қазір біздің осы Абай атамыз бәрінде бұнда Құранның жеті үні тұр. Міне кереметтігі сонда. Кешегі марқұм мына белгірді айтып кетті ғой, мен жаңа Пушкинге 4 қоямын, тағы кімге оған 3 қоямын, Абайға 5 қояр едім деп. Ол неге айтып кетті? Сонда біздің бір рухани біз тұрғанда үлкен жоғары білімімізді қазір біз орыстарға осыны қазір ата жолын жазбасын үштен бірін аударатын болсақ, сол орыс ғалымдары мына Гуляевтан бастап олардың бәрі дәлден ғой. Біздің қазір осы қазақтың мынау тұрған осы керемет болып жүргендердің бәрін елбасымыздан бастап бірінші Путинге түсіндіру ретті үйретер етті елбасымызға, сен не істеп жүрсің деп. Өйткені олар бірден түсінеді оны, бізден рухани әлдеқайда биік. Рухани биік тұрғаннан кейін әрине бізден қорқады орыстан. Біз әлде де қорқамыз, өйткені неге? Орыста Алла тағала айтқан қазақтың жиені ғой, орысқа Алла тағала осы білімді беріп қойған. Рухани бізден әлде қайда биік тұр қона. Орыс мемлекетінен қазір арақ ішпесе бүкіл әлем қорқады. Сондықтан бұл неге? Біз қайта біз осы орыс қорсу арқылы біз мына Қытайды меңгереміз, біз орыс арқылы барлық мында орыс қазір мысалы бүкіл космосты меңгеруін қай неден меңгер? Сол Америкадан кем бе біз латын мемлекеттерінен? Артық болмасаң кем емес. Соғыс техникасынан ертең тағы да ол құпия соғыс техникаларын, соғыс техникасы ең бір сол білімнің жетістігі емес па? Бәріне жоғары. Мына жігіт айтатын жаңағы кирилсі да, иә, бірнеше жаңағы айтып кетті, еңбекқор емес дейді олар. Кирилсі не дейді, психологиясында кирилсі еңбекқор емес дейді. Осының бәрі айналып келгенде осының бәрі неден туындап отыр? Осының бәрі мына ділдің әлсіреуінен туындап отыр. Осының бәрі сол жігіт я болмаса түс көре ме екен бірін, аян көре ме екен? Сұрама, түс көрдің мына. Егер түс көрмесе, аян көрмесе, мына түсті не болмаса, онда бір жетеді жоқ та, қарапайым. Сөйтіп барып қазір ой жорушылар құрсын деген осы. Енді бұның бәрі неге қазір енді біз осылай бір бірін таласа береміз? Аналар пәленді қызметкерлер, мына ел билеушілер, малтабарлар, олардың бәрі осы бекте тұрады, қалайды өзінің айтқанын істетуге тұрады. Сен қажет етсең де етпесең де біз латын тіліне аламыз, ақша бөлеміз, соны дайындаймыз дейді да. Бірақ бұның артында ел не тұр? Елбасымызды осымен бір қайғы қасіретке бүкіл осы ертең ұрпақтарын мазақтайтын сондайға соны қолдан дайын. Бұл ібілістің несі? Елбасының өзіне жүрегіне видеоны кім қарап отыр екен ол бір құдай біледі, бірақ мүмкін елбасыға жеткізетін адамдар қарап отыр ма? Мүмкін елбасыға бір видеодан сәлем айтарсыз. Бұл елбасының қазіргі жағдайда мына мен сұрап мүмкін жеткізер. Мұндай қандай жағдайда елбасы қазір мына әлсәрі жағдайда отыр дейді да мынау. Бір жағынан әр адам бір екі үш жағдайда отыр дейді да, әрсәрі дейді ғой мынау. Сондай жағдайда отыр дейді, мына мойнынан ұстап отыр дейді, бір түйін шеше алмай отыр. Яғни бұрынғы ата әруағынан аянына жалғана алмады. Бұрын аянмен жүрген ғой, астанын да аянмен салған, осының бәрі көп нәрсені аянмен. Иә, астананың ат қойында да осының бәрінде бұл елбасының бір енді көріп келді ғой, қандай жағдай емес, ерболдың көріп келді, жоғары тұрды. Енді қазір осындай жағында іблістің қақпанына түсті. Іблістің қақпанынан түсті, өйткені жеген ішкен қоғам өзінің ғана көмекшілерінің бәрі айналып келгенде көбісі жетесіз да, бәрі біліммен пайымдайды, білімнен алады. Сосын енді әлемге беріп қойған уәдесі бар, әлемдік жүйеге, перлік жүйеге жалған тұрғаны бар. Енді бұдан оны бұзып шығайын десе өзінің бүкіл деген саясатына қарсы тұру керек. Қарас, мына гендерлік саясат бәріне қарсы тұру керек. Ата жолын соттады, осының бәрін халықтан кешірім сұрау керек. Бірақ оған барғыза ма қазір? Енді ол құлайтын болса қазіргі өстіп отырғанына жалған ғалымдар осылардың бәрі өзін өзі құлайды. Себебі неге? Бұл жерде алланың хикмет дегенді ешкім біліп отқан жоқ қазір. Ертең біз осы тарихшылардың бәрін өтірігін шығарамыз.
Осы бүкіл айтып жүргендерін өткен оны та отырар тапқансы мен айтып жүрмін ғой, тұрып елбасыға көрсетті деді, елбасы оны қажет етпеді. Өйткені енді қазір осы кер жазу деген осының тарихы бәрі отырар кітапханасында тұр. Кітапқа жазылған терге, терге жазылған кітапқа сәрт дейді. Неге? Осы кітаптар ертең табылады. Сол кезде осында қазір керемет болып жүргенде қаяқта қайда қарайды? Жұрттың бетіне қаралмайтын жағдайға жетеді да. Оның бәрі бүлдіріп алып, сосын қайттан түзегеннен көрі дұрысы қазір қалай да осыны шамалды бір сабыр деген өзі бір не да? Тоқтатып тұрайық. Себебі неге? Бұның сылтау көп та, қазір қаншама қаражат керек оның бәрін. Аударма қаражат керек. Өзіміз топан судың астында осындай халықты осындай қаншама үйлер қирап жатқан кезде біз енді мен рухани жаңғыртамыз ананы, оны бір латын тілі өзгертеміз, бір жаң бүйректен сирақ шығарудың қажеті жоқ та. Осыдан біз кер жазуынан қазір кем болып жатырмыз ба? Өзімізбен тұра тұрайық бір жыл, екі жыл. Өз уақыт келеді. Бізге дәлдігі уақыт. Яғни дәлелдей кирилсіз дәлелдей дәлел кер жазуының 500 жылдық Осман Осман тайпасынан шыққан екен. Сол мен Құран ұстап Құдайдың атыменен ант берейін. Отырар кітапханасы табылады, терге жазылған кітап табылады. Мен соны халыққа көрсетуге Алла Тағаладан сол енді өмір берсе, соны өзім көрсетіп, содан кейін ала берсе де ешқандай мен арманым жоқ. Сол сияқты ертең осы 80 шақырымда Абылай хан атаның басы табылады. Онда Шыңғыс хан бабамыздың мынау осы жатқан несі онда зират табылады. Шыңғыс ханның 7 хандық онда да, онда шамал сабыр сақтап күтейік. Осы Астана өңірінде 7 үлкен жаған әулиенің де шығады. Сондықтан Астана өңіріне қазір мынау Түркістанға зираттаған сайын қазақ халқы зираттайтын болады. Бірақ бізге қазір соны мүмкіндік беріп отқан жоқ қой. Біздің барлық неміздің бәрін аяқ қолымыз байлап тастады. Сол енді өзіміздің осы қазір аққу сұңқаларын бәрі бірдей жаман емес қой, адасты шынымен. Адастырды, әбілестің ықпалына түсті. Оның бәрі кім кінәлі? Оның бәрі білімсізінен осы отырған, сайрап отырған керемет білімді болып жүрген жігіттер, осы еркектер, осы білімді қауым кінәлі. Осы анау отырған өзінше мына бәрі осы ұлтшыл болып жатқандар солар кінәлі. Өйткені бұл ұлтымыздың байлық құндылығы. Сон алтта адастыруға, адасуға жол берді, жапты. Енді соны қайттан енді оны мектеп ашайын десек, оған енді көп қаражаттың керегі де жоқ. Сол бір қаржысы барлардың мына мырзалардың бір шамалы жәрдемі керек те. Қолдау керек. Біріншіден қолдау керек. Қолдағасын барып тіптен бізге бар ғой. Оны мен кейде айтамын да, біз қазіргі бұл жерде қарама-қайшылық, қарсылық керек. Оның бәрін осы бізге мынандай қылып дәлдеу үшін осы қарсылық та керек, жұрт қарсы да болсын, осы бүтті масқап солғанмен жамандай берсін, соныптен жаза берсін деген керек. Бірақ өзі мына есті осы текті азаматтардың қазір мына ата жол ата дәстүрінен бұрып мына бізге былай шама қолдай берсе біз дәлдеп шығамыз. Бізге қазір жағдай енді осындай бір өтпелі кезеңге келіп бізге елбасының шығарған заңында қажет жоқ. Бізге мақсатшы имамдардың осы атажына бұрылып, оның көмегі де қажет жоқ. Кежет қажет жоқ, шындай. Міне біз осыған келдік та. Бізге тіптен осы мына білімділердің қайта бізге осыны талқылап, бізді жамандағаны осы теріс дегені қажет. Өйткені неге? Бұл жердің ар жағында енді Құдайдың үкімі тұр да. Сонда ғана біз тез келеміз да. Өйткені бұл кезде қазір осы заң менен жауап не осы 2 жылдар пайда болады да, тағы келіншек кері әсер тұрады. Бізге бір ақ нәрсе керек міне. Қазір мынау әулиенің тегінен осы мырза азаматтар рухани ойнады деп жатыр. Солардың бір шамалда осы азғана көмегі керек та, бізге осы қазір Абылай хан атаның басын көтерейік, осы мұрағаттарды ашайық, біз ашық қарама қарсы осыны дәлелдейік. Бізге қарама қарсы, ал енді біз бірімізбен енді емес рухани соғысайық. Кім жеңіп шығады деген рухани. Бізге шамалы адам болса жетеді. Дәлелдейік. Дәлелдейік бізге. Шында ғой. Сабыр сақтап өткен мұсылманбыз. Я болса да осы уақытқа дейін қаншама осындай неге жеттік, әбден болдық. Енді соңғы нәтижесіне қалған кезде бұл жерде мына 2 жылдық болып заңның күшіне сүйеніп осыны бізге бер дегеніміз дұрыс емес та, біз аяғына дейін болмай енді осыны аяқтауымыз. Сосын енді бізге қазір осы бабаларымыздың бұрынғы хикметін, біздің бабаларымыздың қасиетін көрсететін уақыт келді да. Міне жекпе жек. Шынымен осы діншілер керемет, сендер Құдайға жақын боласыңдар, шығыңдар. Мысалы бүкіл масқапшыларға біз бір екі ордамен қарсы тұрамыз. Дәлдейік. Құдай қай жағында бар екен, халық соған көп болсын, осыған мына азаматтар осы біз көрсетіп түсіріңдер, осы суды қалай тоқтатуға болады, осында неді осы мына айтып отыр ғой, мына жындылар қандай сынаққа да біз дайынбыз да. Құдайдан сұрауға қазір біздің мүмкіндігіміз бар. Міне осыны дәлелдейік. Міне сен мүмкін тарихатта жүр, сен мүмкін басқа да жүр, бір жерде амалменен халықтың алдына шығайық та, біз халықты алдауды қояйық енді, болды, іс жүзінде көрсетейік. Міне
кім қазақта тектілік қандай екен, қасиет қандай екен, әулет қандай екен, міне осындай таразаға түсетін күн келді мінекей.